Ал Ақтауда Жаңаөзен ісі бойынша өтіп жатқан соттың 7-ші тыңдалымы басталды. Бүгін жаппай тәртіпсіздік кезінде зардап шеккен тәртіп сақшылары сөз алды. Түске дейін Жаңаөзен ішкі істер басқармасының 3 қызметкері оқиғаның қалай болғанын бастан-аяқ айтып берді. Сот процесі өтіп жатқан уақытта айыпталушы Фархат Дүйсенбаев полицейдің беріп жатқан жауабына қанағаттанбай, ызаға булығып есінен танып қалған. Ол дереу залдан шығарылып, медициналық көмек алды. Соттың төрағасы Аралбай Нағашыбаев процесті 10 минутқа тоқтатып, Дүйсенбаев есін жиғаннан кейін мәжілісті әрмен қарай жалғастырды. Дүйсенбаев Фархат ереуіл кезінде әкесін жоғалтқан адам, сондықтан болар ашуланып есінен танып қалғаны. Жәбірленушілердің 33-і тәртіп сақшылары, олардың әрқайсысын тыңдау үшін біраз уақыт қажет. Өздеріңіз көріп отырсыздар, түстен кейін үш ақ адамның жауабын алдық. Үзілістен кейінгі отырыс басталған соң Дүйсенбаевтың қорғаушысы қорғалушысын денсаулығына байланысты үй қамаққа жіберу туралы өтініш жасады. Қазір талап арыз қаралып жатыр. Енді